Ақмола облысында қазақтың ұлы тұлғаларына арнап ескеркіш бой көтерді. Мүсіндер Көкшетау мен Нұрсұлтан қалаларының арасына жалғайтын тас жолдың бойына қойылды. Бурабай ауданының аумағында Кенесары Қасымұлының Бұланды ауданында балон шолақты. Шортанды да үкілі Ыбырай мен Ақан серінің ескеркіштері мен мұңдалап тұр. Ал Біржан Салдың мүсіні өзінің аты берілген ауданда бой көтерді. Мүсіндердің биіктігі 11-12 метр. Барлығы жолдың жиегінде тұр. Ескеркіштер рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы Көкше жерінің ұлы есімдері жобасы шеңберінде салынды. Мүсіншілер сол ұсыныстарды істеп, макет жөнінде істеп алып келді осында Көкшетау қаласына. Содан кейін біз республикалық осы ескерткіштерді қадағалау жөніндегі комиссия бар. Сол мүсіндерді өздері қарады. Ол мүсіндерге өзгертетін жерлерінде өзгерістер енгізіп, сосын қайтадан кейін апарып біз Астанаға қайтадан мүсіншілеріміз сол кісілерді апарып көрсетіп, сол нақтылап, содан кейін ғана біз осы мүсін істеу несіне кірістік.